Қызылордалық құтқарушылар мұз құрсауында қалған екі аққуды аман алып қалды. Бұл мезгілде жылы-жақтағы мөлдір айдындарды мекендейтін текті құстардың қала маңындағы шағын көлге қайдан ұшып келгені белгісіз. Әбден әлсіреп қорсына мұз қатқан аққуларды алдымен қала тұрғындары байқаған. Содан кейін төтенше жағдай қызметі хабардар болады. Қазіргі таңда сулық нышанына баланған қанаттылар орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының мамандарының қарауында. Бірінші күні аққуларды ұстау қиындыққа туғызды. Бүгінгі сағат, азан сағат 9 шамасында орман шаруашылығының қызметкерлерімен бірлесіп екеуін ұстадық, біреуі ұшып кеткен деп айтылды.